Осы Үндістанның астанасы Делидегі хайуанаттар бағында ақ жолбарыс қоршаудың ішіне абайсызда түскен баланы шайнап тастады. Жас өспірімнің жансыз денесін шамамен 10 минуттан кейін қайғылы оқиға орнына келген бақ қызметкерлері әрең босатып алған. Олар жыртқышты шикі етпен алда басқа жабық қоршауға қамаған. Куәгерлердің айтуынша, күтпеген жерден қоршауға құлап түскен бала өзіне тап берген жолбарысқа жанұшыра айқалап тас лақтырған, бірақ оған тікелей шабуыл жасап, мойнынан істеп шайнап тастаған. Қазір полиция істің мән жайын тергеп жатыр.